Осыдан тура 28 жыл бұрын, тәуелсіздік таңы атқан 90 айында Қазақстанның денсаулық сақтау саласы қандай күйде еді? Егеменді еліміздің осы жүйесін дамытуға белсенді ат салысқан азаматтар сол аласапыран жылдарды қалай еске алады? Тілшіміз Сая Меңдекке сонау социалистік заманда денсаулық сақтау министрі қызметін атқарған ғалым, академик Төрегелді Шармановпен кездесіп тарихқа шолу жасады. Кеңес заманында медицина саласының қарқынды дамығаны белгілі. Әйтсе де егемендік алғалы бір нәрседен арылдық. Бұрынғыдай тәуелділік жалтақтау жоқ дейді медицина ғылымдарының докторы профессор Төрегелді Шарманов. 1971 жылдан 82 жылға дейін Кеңес одағы кезінде 11 жыл бойына денсаулық сақтау министрі болған көрнекті ғалым осылайша сол кезеңді ауыр күрсініп еске алады. Сондай бір дамыған, ерекше көрініс берген дәуірді байтады кезінде. А бірақ мен айтар едім, онда еркіндік бола қойған жоқ. Тәуелділіктің ат тәуелділік. Москва не айтса соны. Совет одағының кезінде өте қиын дүниелер болды. Тамақ мәселесі өте нашар, денсаулықты өте біртүрлі бейтаныс адамдарға өте нашар өзгерткен. Біздерде ұлттық тағам мәселесін жолға қоюға болмайтын болған кезеңдерде. 1990 жылы мемлекеттік басқару ұйымдарын оңтайландыруға байланысты елде мемлекеттік ұйымдар санының қысқарып кеткені белгілі. Сол үдерістен денсаулық сақтау министрлігі де шет қала алмады. Дегенмен қайсар азаматтардың атсалысуымен халық денсаулығы атты алғашқы мемлекеттік бағдарлама ұсынылған еді. Оның мақсаты елдегі медициналық ахуалды жақсарту болатын. Денсаулық саласында мен айтар едім, мақты өзгерістер болып отыр. Бұрын жалтаңдап Совет одағының кезінде Москваның не айтады деп жүргенбіз соның нұсқауымен. Ол қалай айтса солай дейміз. А бірақ ол ортақ жүйеде басқұлттардың тағамын ортақ жүйеге келіп салуға болмайды. Мысалы қазақтың өзінің ұлттық тағамдары бар. Осы мәселе жетілмей біздің денсаулығымыз еш уақытта жақсы болмайды. Бұл өзекті екендігі белгілі. Кеңес заманынан мұра ретінде қалған ауруханалар 90-шы жылдардың басында қаржылық қиындықтар салдарынан аянышты күйге ұшыраған еді. Заманауи құралдар тұрмақ, арзан дәрі-дәрмектің өзі тапшы болды. Білікті мамандар да жалақы төленбегендіктен саладан кетіп жатты. Бүгінгі жас буынға бұның бәрі аңыз сияқты. Ал сала ардагерлері отандық медицинаның бүгінгі деңгейге қалай жеткенін жақсы біледі. Мүмкіндікті пайдаланып, қазіргі міндетті әлеуметтік сақтандыру туралы да маманның пікірін сұрадық. Міндетті түрде адам өзінің денсаулығы үшін қаражат бөлу керек. Сосын айтады, мен денсаулығым маған керек пе? Керек уақытында денсаулық болса, қаражатты басқа жағдайға оқуға балалардың қалуына болады. Өте жақсы нәрсе деп есептеймін. Шама келгенше министрлік осы бағытта ауқымды жұмыс істеп жатыр деп есептеймін. Егемендікке қол жеткізген 28 жылда отандық медицина танымастай өзгерді. Шет мемлекеттермен байланысын ғайып, тәжірибе алмасу аясы кеңейді. Елімізде бұрын-соңды болмаған оталар жасалып, Қазақстанда медициналық туризм дамып келеді. Және де бұл егеменді Қазақстанда басталған даму үдерісінің бастамасы ғана. Сая Меңдеке, Нұржан Оразбаев, Алматы телеарнасы.